Шынықсаң, шымыр боласың. Алматы облысында ұстаздар арасында шағын футболдан жарыс өтті. Оған өңірдің түкір-түкірінен 100-ден астам педагог қатысты. Жарыс ережелеріне сәйкес, енді жеңімпаз команда қазан айында Ақтөбеде ұйымдастырылатын республикалық спартакиадада өнер көрсетеді. Спорттық сайысқа куә болған тілшіміз Әмина Құдайберген тарқатсын. Жалпы білім беру мекемелерінің ұстаздары арасындағы футбол жарысы Қонаев қаласында өтті. Оған өңірдің түкпір-түкпіріндегі білім ошақтарының 120 мұғалімі қатысты. Олар тек оқытуда ғана емес, спортта да өздерін жоғары деңгейде көрсетуге тырысты. Алаңның шаңын қағып, тартысты ойын түрін көрсетті. Бірі Қазақстанның спорт шебері атағының иегері Айдын Мәліков. Ол 2016 жылдан бері жағажай футболымен айналысады. Бүгінде ұлттық құрама мүшесі. Талай республикалық, халықаралық додаларда өнер көрсетіп, өңір атағын шығарып жүр. Португалия, Бразилия, Біріккен Араб Әмірліктері, Түркия сынды алып мемлекеттерде өткен жарыстарға қатысқан. Білген түйгенмен бөлісуді ұмытпайды. Қазірде облыс орталығындағы Атлант клубында жаттықтырушы болып қызмет етеді. Осы жалпы жарыс жақсы деңгейде өтіп жатыр. Жалпы мынау судейство, төрешілік барлық жоғары деңгейде. Мен айтып өткенде осы бір ай бұрын дайындалғанымыз, дайындалып сол кезде өзіміз жаттығуда өзіміздің тактикалық, техникалық әрекеттерді қарап, сол удар көбінесе ударға сөйтіп, удар өтіп жасалған болатынымыз, перестроение дейді, сөйтіп бәрін жасайтын болатынымыз. Жалпы додаға өңірдегі 9 аудан мен Қонаев қаласындағы 425 мектептен іріктелген командалар қатысты. Айта кетерлігі, шара отан қорғаушылар күніне орай Алматы облыстық білім басқармасының ұйытқы болуымен өткізіліп отыр. Негізгі мақсат бұқаралық спорт түрлерін насихаттау, ұстаздардың өзара достық қарым-қатынасын нығайту. Шараның мақсаты бұл 7 мамыр отан қорғаушылар күніне арналған Алматы облыс білім басқармасының білім беру мекемелері арасында, мұғалімдердің арасында өткізіп жатқан шара, бұл жылда дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Бұл шараның негізгі мақсаты біз Алматы облысы білім басқармасының құрама командасын іріктеп алу. Мұғалімдердің спортқа деген қызығушылығы қазір өте жоғары. Енді мына Алматы облысы қазір бізде жас облыс болғаннан кейін кішкене осы мына базы жақтарынан барлық нәрселерді өткізіп жатырмыз. Біз спортпен айналысуға біз мұғалімдерге барлық мекеме тарапынан, білім басқарма тарапынан барлық жағдайлар жасалып жатыр. Смалов атындағы дарынды балаларға арналған лицей интернатынан келіп отырық. Командамызбен бір ойын ойнадық, пока жеңіске жеттік бір ойынды. Бұйырса жарыс жоғары деңгейде өтіп жатыр. Ұйымдастырушыларға мың алғыс. Осындай ер мұғалімдерді елеп ескеріп, мерекеге орай осындай үлкен шара ұйымдастырып жатқанға үлкен алғыс айтамыз. Жарыс жоғары деңгейде өтіп жатыр. Барша қатысушыларға сәттілік тілейміз. Жеңімпаз командалар кубок, медальдар және алғыс хаттармен марапатталды. Енді жарыс жүлдегерлері облыс намысын республикалық спартакиадада қорғайтын болады. Ол қазан айында Ақтөбе облысында өтеді. Амина Құдайберген, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.